2 жылда Қазақстаннан 30 мыңнан астам адам көшіп кеткен. Алайда бұл тек тіркелген дерек. Шын мәнінде қоныс аударған адамдар саны әлдеқайда көп. Кейбіреуі жұмыс іздеп, біреуі білім қуып, тағы біреуі үнсіз ғана жолаушылап кетеді. Кімдер кетіп жүр? Не себептен? Экономикалық және саяси себептерден бөлек бұл шешімнің артында не тұр? Шығарылымда біз халықтың жаппай көшуінің астарлы себептерін анықтауға тырыстық. Шетелге қоныс аударған азаматтармен сөйлесіп, ең басты және маңызды сұрақты қойдық. Сізді елден кетуге не мәжбүр етті? 36 жастағы Алма отбасымен бірге 3 жыл бұрын туристік виза арқылы ақш-қа көшіп кеткен. Қазақстанда өмірі тұрақты, табысы орташа деңгейде болса да, олар иммиграцияға бел буды. Алғашқы 2 жылын Лос-Анджелесте өткізіп, қазір солтүстік Каролинада қоныстанған. Сол жерде Алма 2-ші баласын дүниеге әкелді. Бүгінде ол ақш азаматы. Америкада молшылықта өмір сүрмесе де, Алманың айтуынша, Қазақстандағы өмірмен салыстырғанда мұндағы мүмкіндіктер мен жайлылық әлдеқайда артық. Муж у меня очень много работает. Күйеуім мұнда өте көп жұмыс істейді. Дерлік үнемі жұмыста. Мұнда жүйе қарапайым. Егер еңбек етсең, табыс та болады. Мысалы, жай ғана клиниктегі үй тазалаушысы болып жұмыс істейтін адам Қазақстандағы мектеп мұғалімінен де көп табыс табуы мүмкін. Бұл жерде бұл қалыпты жағдай. Жұмыс істесең, бәрі де жақсы болады. Ең қиыны, шынын айтқанда, ата-анамен қалаған кезімде кездесуге мүмкіндік болмауы. Осы жағы маған ең ауыр. Ал қалғанын бәрі үшін мен ұнайды. Қазақстанды қатты сағынғанда мына көрпешеге жатып аламын. Жаным жай табады. Үйде мұндай көрпешелер көп. Ал мынау мысалы өзім салған суреті. Бастауыш сыныптың оқушысы салғандай көрінуі мүмкін, бірақ бәрібір іліп қойдым. Айтпақшы, кіреберісте көз тимесін деген тұмар ілулі тұр. Үйге кірген бетте ақ бұл үйде қазақстандықтар тұратын түсінуге болады. Ал кәсіби биші Айбол Есалы керісінше, ақш-та 4 жыл тұрған соң елге оралуды жөн көрген. Ол жақта жоғары біліктілік талап етпейтін жұмыстарда істесе де, табысы жаман болмаған. Америкадағы мүмкіндіктер мол екенін мойындайды. Алайда туған жерге, жақындарына деген сағыныш бәрінен басым түскен. Айбол бұл тәжірибесіне өкінбейді. Керісінше шетелге барып, өзін жаңа ортада сынап көріп, өмірді басқа қырынан тануға әркім тырысып көруі керек деп санайды. Оның айтуынша, әр адамның жолы әртүрлі. Ең бастысы қай елде болса да, өз өміріңді дұрыс бағыттай білу. Все мы хотим обустроить свою жизнь. Это правильно? Это правильно. Бәріміз де өмірімізді жақсы етіп құрғымыз келеді. Бұл дұрыс. Адам әрдайым жақсы өмірге ұмтылып, саяхаттап, дамуға талпынуы керек. Америка сондай мүмкіндіктердің бірі. Онда барсаң, әрі жұмыс істеп, әрі әлемді аралауға мүмкіндік аласың. Егер Қазақстанмен салыстырсақ, бізде де мұндай мүмкіндіктер бар, бірақ олар шектеулілеу. Экономика меніңше бізде толық дамымаған. Адам жұмыс істейді, табыс табады, бірақ саяхатқа, тамаққа, баспанаға келгенде бір жерде артық төлеп, бір жерде өзіне шектеу қоюға тура келеді. Осы екі оқиғаны салыстыра отырып, қазақстандықтардың елден кетуінің басты себебі жақсы өмірге, ең алдымен лайықты табысқа ұмтылыс екені анық байқалады. 2025 жылдың 1-тоқсанындағы ресми деректерге сүйенсек, Қазақстанда орташа жалақы 423.133 теңгені құраса, медианалық жалақы 300.307 теңге. Дәл осы көрсеткіш халықтың нақты табысын жақсырақ көрсетеді. Салыстырмалы түрде алғанда, ақш-тағы ең төменгі сағаттық жалақы шамамен $7,5 құрайды. Ал мысалы, Макдональдстағы қызметкердің жалақысы сағатына $15 дейін жетеді. Бұл 7.500 теңге шамасында. 8 сағаттық жұмыс күніне шаққанда 60.000 теңге. Міне, қарапайым арифметика. Көптеген отандастарымыз армандардың соңынан емес, еңбегі бағаланатын елге жол тартып жатыр. Образование в стране тоже очень плохое, очень слабое. Біз бұл елден баламыздың болашағы үшін кетіп барамыз. Өйткені елдегі білім беру жүйесі әлсіз. Ол шынайы бәсекеге қабілетті мүмкіндіктер бере алмайды. Мектептегі білім жеңіл желпі, ал жоғары білім көптеген оқу орындарында сапасыз. Қомақты қаражат төлейміз, бірақ соған лайық нәтиже жоқ. Тек санаулы оқу орындары ғана шын мәнінде құнды білім береді. Оған қоса елдегі экономикалық жағдай, қымбатшылық, болашаққа деген үміттің болмауы және барлық деңгейде дендеп енген жемқорлық бар. Мұның бәрі елден кетудің себебі. Әрине, мұнда саяси факторлар да жоқ емес. Алматылық Жібек Сейітова 8 жыл бұрын күншуақты Италияға қоныс аударған. Қазір ол Болонья қаласындағы Джованни Баттиста консерваториясында опера вокалы бойынша білімін аяқтап жатыр. Жібек бала күнгі арманының ізімен жүріп, музыканың бесігі саналатын елде кәсіби опера әншісі болуға бел буған.
Оның айтуынша, Қазақстанда опера өнері жақсы дамыған, вокалдық мектеппен мәдениетімізде терең. Алайда Еуропада бұл салада өсіп, шын мәнінде кәсіби біліктілігін дамытуға мүмкіндік молырақ. Я не считаю, что в Казахстане обучение музыке чем-то уступает. Я считаю, что в Казахстане... Мен Қазақстандағы музыкалық білімнің сапасы төмен деп есептемеймін. Мәселе меніңше білім берудің өзінде емес, музыкалық материалдардың көлемінде, байқаулардың саны мен жас музыканттарға берілетін мүмкіндіктердің шектеулігінде. Нақ осы тұста белгілі бір тапшылық сезіледі. Сол себепті, егер сіз музыкант болсаңыз және шетелге шығуға ниетіңіз болса, өзіңізді Еуропада сынап көруге кеңес берер едім. Мұнда шығармашылық тұрғыда өзін жүзеге асыру үшін кеңістік әлде қайда мол. Музыканттар үшін Қазақстанмен салыстырғанда мүмкіндіктер едәуір көбірек. Жалпы алғанда, Еуропадағы өмір бір шама баяу әрі жайлы өтеді. Мұның өз артықшылықтары бар. Адамдар асықпайды, артық бәсеке жоқ, әркім өзіне жеткілікті нәрсеге ие және соған қанағат етеді. Алайда, бұған кері жақтар да тән. Мұнда процестер баяу жүреді, дедлайн мен міндеттемелерге қатты мән бермейді. Маңызды шешімдер мен оқиғаларды ұзақ күтуге тура келетін кездер болады. Мұны алдын ала ескерген жөн. Бұл жібектің ғана емес, көп жастың басынан өтетін жағдай. Жиі естіп, өзіміз куә болатын жағдайлар да жетерлік. Мысалы, Қазақстанда қаншама маман өз мүмкіндігін толық пайдалана алмай жүр. Біреу жақсы қызметке орналасса, артынан орындарды туыстарына, сыныптастарына немесе таныстарына таратып береді. Бір қарағанда бұл елеусіз көрінуі мүмкін, бірақ дәл осы әрекет таланты бар, білімді, еңбегімен жетуді қалайтын жастардың жолын бөгейді. Мұндай тәжірибе еліміздің әр саласында кездеседі. Сол себепті бүгінде жастардың санасына сіңіп қалған бір ащы шындық бар. Жоғарыда танысың болмаса, еш қайда жетпейсің. Бәріміз көріп жүрміз. Қайдан басталғанын да білеміз. Тұңғыш президент өз орнын бекітіп алып, жанындағы таныс білістерімен бірге жүйе құрды. Содан осылай жасау қалыпты нәрсе болып кетті. Енді қай жерге барсаң да бір таныстың бір туысы отыр. Надо менять подходы при найме на работу на государственную службу, в акиматы, в министерство, квазигоссектор. Бүгінде айқын нәрсе, мемлекеттік қызметке қабылдау жүйесінде ештеңе өзгермейінше елде нақты өзгеріс болмайды. Әкімшіліктер, министрліктер, барлығы баяғыдағы жабық жүйеге айналып кеткен. Ол жерге кіру мүмкін емес. Тар есікке жүзін жүгірткен қылпықтай бола алмайсың. Бәрі өз адамдарымен толық. Тұтас непотизм, жершілдік пен рулықты үстемдік құрған. Бұл жүйеде тіпті нақты ұғымдар қалыптасқан, өз және өз емес. Елестетіп көріңізші, егер сен өз адам болсаң, артыңда тіреуің бар, көкең бар, немесе белгілі бір ішкі кәсіби шеңбердің мүшесісің. Онда барлық есік ашық. Ал егер сен жай ғана білікті маман, бірақ танысың жоқ, ешқандай қолдауың жоқ адам болсаң, онда ешқандай мүмкіндік жоқ. Саған жол берілмейді. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, соңғы 5 жылда Қазақстаннан кетіп жатқан халық саны біршама азайған. Осы кезеңде елден 111 мыңнан астам адам көшіп кеткен, ал керісінше шамамен 90 мың адам тұрақты қоныс аударып келген. Келушілердің басым бөлігі Ресей мен Өзбекстан азаматтары. По имеющимся официальным данным Бюро национальной статистики, за последние 5 лет из Казахстана выехало 111 103 человека. Ресми деректерге сәйкес соңғы 5 жыл ішінде Қазақстаннан 111 103 адам көшіп кеткен, ал елге келгендер саны 89 112 адамды құрады. Осы кезеңдегі сыртқы көші-қон сальдосы 19 814 адамды минуспен көрсетті. Алайда 2023 жылдан бастап елімізге келгендер саны кеткендер санынан асып түсті. 2023 жылы көші-қон сальдосы 9293 адам болса, 2024 жылы бұл көрсеткіш 16550 адамға жетті. Қазақстан азаматтарының көші-қон бағыттарының негізгі елдері Ресей мен Германия. 2020-2024 жылдар аралығында Ресейге 91 747 адам, ал Германияға 12 181 адам қоныс аударған. Қазақстанға келгендердің басым бөлігі Ресей Федерациясы мен Өзбекстан азаматтары. Аталған кезеңде Қазақстанға Ресейден 32 641 адам, Өзбекстаннан 32 028 адам қоныс аударған. Эмиграцияның басты себебі тұрақты тұру мақсатындағы көшу. Сонымен қатар қазақстандықтар шетелге оқуға және жұмыс істеуге де жиі аттанады. Ал қазақстандықтардың өзі бұл туралы не ойлайды? Олар шетелге қоныс аударуды ойлап жүр ме? Қай елдердің болашағы жарқын деп есептейді? Осы сауалдарға жауап іздеп көрейік. Басқа жақтан оқып келуге болады, но ол жаққа барып жұмыс жасау дұрыс емес деп ойлаймын. Дамытатын болса, осы жақты келіп дамыта берсе болады. Но ол жаққа тек опыт жинау үшін баруға болады. А в какую страну? Ну, может, в
Катар, может, Дубай. Не знаю, мне кажется, там склад жизни другой. Немного более справедливый. Не справедливый, а в плане, что материального там лучше. Переехали бы? Да. Куда? Не знаю. Если бы наше правительство на нашу пенсию платило бы туда, я бы поехал. Кажется, все хуже и хуже. У нас коррупция офигенная. Неге? Нет. Почему? Потому что я здесь родилась, и мне здесь нравится все. У нас очень хороший народ, дружелюбный. Очень прекрасно у нас в Алматы. Сіз болса басқа елге көшіп кетер бе едіңіз? Я Қай елге? Білмеймін, мүмкін Канаду. Да, я бы переехала. Не знаю, правда, какую страну выбрать для переезда, потому что это очень сложно. Казахстан — это моя родина, я родилась в Алмате, я очень люблю свой город. Но, к сожалению, экология здесь очень пострадала. И если говорить, кто виноват, я скажу, виноваты чиновники, виноваты власти. Барлық негізгі тетіктер биліктің қолында, бәрі шенеуніктердің уысында. Ал егер кінә кімнен деп сұрасаңыз, мен нақты жауап берем. Кінә солардан, кінә жастардың дамуында, бизнесті қолдауға да, инвестиция тартуға да жағдай жасамаған жүйеде. Елде сыбайлас жемқорлықпен ұрлықтан басқа ештеңеге жағдай жасалмаған. Мемлекет алға жылжымай отыр. Өйткені тізгін ұстағандар елдің болашағы емес, өз мүддесін ғана ойлайды. Түркістандық Жанеля жақында күйеуімен бірге Германияға қоныс аударды. Жұбайын осы елдегі халықаралық компанияның штаб пәтері жұмысқа шақырған. Бұған дейін ол сол мекемеде Қазақстаннан қашықтықтан қызмет еткен, энергетика саласының маманы. Жанеляға жаңа елдегі өмірі ұнайды. Ең қатты әсер еткені қай салада болсын, технологияны кеңінен тиімді пайдаланады. Казахстан потихоньку развивается в сфере технологий, и в будущем, скорее всего, это будет... Қазақстан біртіндеп технология саласында дамып келеді. Болашақта бұл үрдіс білікті кадрларды ел ішінде ұстап қалуға және түрлі салалардың өркендеуіне ықпал етуі мүмкін. Дегенмен, қазіргі уақытта баламалы энергетика инженериясы, робототехника сынды бағыттар нақты жұмыс істеуге және тәжірибе жинауға тек жекелеген жерлерде ғана мүмкіндік береді. Қазақстан дамушы ел. Және жас мамандардың шетелге барып, жақсы жолға қойылған, автоматтандырылған жүйелермен танысу біз норма деп санаймыз. Бұл сонымен қатар саяхаттауға және дүние танымды кеңейтуге мүмкіндік береді. Дегенмен Жанеля Германияға сіңісе қойған жоқ. Өзінің айтуынша, бөтен елде жүргеніңмен бәрібір бөтенсіп тұрасың. Жұбайы екеуі елді үнемі сағынады. Қазақстанға қайту ойда бар, бірақ бәрін тастап кете салу оңай емес. Алдымен мықты маман болып, қаржылық жағынан аяққа тұрып алайық дейді. Ал Мадина болса, 10 жылдан астам уақыттан бері Сеулде тұрып жатыр. Бұл қала бүгінде оның екінші үйіне айналған. Ол алғаш рет Кореяға 17 жасында мектепті бітірген соң келген. Масс-медиа және коммуникация мамандығы бойынша жоғары білім алып, кейін магистратураны тәмамдаған. Қазір Мадина кей-поп концерттері мен фестивальдерін ұйымдастыратын Корей компаниясында қызмет етеді. Бұл ол бала күннен армандаған сала. Корей дорамаларын көріп өскен Мадина үшін бұл мәдениет өзге болса да, ерекше жақын әрі шабыт беретін әлемге айналған. Корея дала мне профессиональную реализацию. Корея маған кәсіби тұрғыдан өзімді жүзеге асыруға мүмкіндік берді. Қазір бір компанияда 4 жыл жұмыс істеп жатырмын. Және бүгінде сол компанияның бас директоры болып қызмет атқарам. Басшылық менің жетістіктерімді, жүзеге асырған жобаларымды көріп, бұл жауапкершілікті атқара алатыныма сенімді болды. Мектеп кезімде таныстарым мен туыстарымның жұмысқа орналасуды қандай қиындықтарға тап болатынын байқайтынмын. Біреуінде байланыс жоқ, біреуінде тәжірибе жетіспейді. Сол кездің өзінде жұмыс табу мен үшін де үлкен сынақ бола ма деген ой келетін. Бәлкім бұл да мені шетелге көшуіме себеп болған шығар. Алматылық Диас иммиграция мен шетелдегі өмірді мінсіз деп санамайды. Соңғы 9 жылдан бері отбасымен бірге ақшта тұрып келеді. Қазір Техас штатындағы жетекші университеттердің бірінде құрметті оқытушы ретінде еңбек етеді. Бұл жетістікке жету жолы оңай болған жоқ. Бастапқыда ол ағаш ұстасы мен құрылысшы болып жұмыс істеген. Алғашқы айлар қиын өтті. Мәдениетке бейімделу, құжат рәсімдеу секілді мәселелер болды. Алайда ағылшын тілін жақсы меңгергенінің арқасында отбасы жаңа ортаға тез үйренісіп кеткен. Бүгінде Диас тұрақты жұмысымен кәсіби жетістіктеріне қарамастан қартайған шағын Қазақстанда өткізгісі келетінін жасырмайды. Штаты такая же страна, как любая другая. Ничем не отличается, ничем не лучше, не хуже. Ну, чуть
Американың басқа елдерден ешқандай ерекшелігі жоқ. Не артық, не кем емес. Иә, жалақы сәл жоғарырақ, Европадағыдай. Бірақ сонымен бәрі шектеледі. Адамдар да сондай, қызығушылықтары да ұқсас. Жолдағы қызмет көрсету саласындағы дөрекіліктер де бар. Бұл барлық жерде кездесетін нәрсе. Меніңше банк жүйесі тіпті Қазақстаннан да әлсіздеу. Қажетті құжаттарды алып болғанша жарты күнің өтеді. Көп нәрсе әлі күнге дейін қағазбен істеледі. Интернеті де баяу. Бұл көптеген елдерде кездесетін үйреншікті жағдай. Әртүрлі штаттарға, әртүрлі елдерге барып көрген дұрыс. Бұл адамның көкжиегін кеңейтіп, әлемді өз орнында жақсырақ түсінуге көмектеседі. Маңыздысы, айналаңды өзгертпес бұрын, ең алдымен ішкі дүниеңді ретке келтіру керек. Кейде мәселе елде емес, айналаңдағы адамдарда емес, адамның өз ішінде болып жатады. Әрине, зейнетке шыққан соң елге оралып қалған өмірімізді Қазақстанда өз үйімізде өткізгіміз келеді. Әр адамның жолы әртүрлі. Бірі өз орнын шетелден тапса, енді бірі елде қалып, мемлекетіміздің дамуына үлес қосып жатыр. Кету керек пе, қалу керек пе деген сұрақтың нақты жауабы жоқ. Бірақ кінәлауға асықпай, керісінше, адамдар неге кетіп жатыр? Елде қалу үшін не өзгеру керек? Соны ойлайтын уақыт келген сияқты. Отанды жүрекпен таңдау үшін елде де соған лайық жағдай болу керек. Улучшать систему образования. Так, создавать рабочие места. Тек сын айту жеткіліксіз, нақты өзгеріс қажет. Ең алдымен білім беру жүйесін жақсарту керек. Өйткені жас маман үшін тек диплом алу емес, ертеңгі күні жұмыс табатына сенімді болу маңызды. Бұл жұмыс орындарын мемлекет өзі қалыптастыруы тиіс. Сонымен қатар кәсіпкерлік ортаны дамыту қажет. Қазір мемлекеттік қызметке емес, өз ісін ашуға ұмтылатын жастар бар, бірақ оларда ешқандай мүмкіндік жоқ. Қаржылық ресурстар не қолжетімсіз, не тиімсіз шарттармен беріледі. Мұндай жағдайда бизнес бастау мүмкін емес. Қолдау да, салықтық жеңілдіктер де ең қарапайымы сенім де жоқ. Ал шын мәнінде дәл осындай жастар елдің өсіп өркендеуінің басты әлеуеті. Бүгінде дарынды жастар ештеңе бастай алмай отыр. Себебі жүйе жол бермейді. Ал жүйе керісінше алға ұмтылғандарға жол ашуы қолдауы тиіс. Мне кажется, надо дать какую-то возможность обучение сделать, я не знаю, даже если не бесплатным, но... Маған маңызды көрінетіні білім беру саласында көбірек мүмкіндік жасау. Оқу міндетті түрде тегін болмаса да, ең болмаса бағасы қолжетімді болу керек. Ал ең дұрысы талантты жастар үшін оқуды тегін ету. Бұл бірінші. Екінші, стипендия. Студенттердің стипендиясы лайықты болуы тиіс. Көп емес, бірақ күнделікті жолақысы мен негізгі қажеттіліктерге жететіндей болуы керек. Осындай ұсақ-түйек дүние де меніңше өте маңызды. Адам әрқашан өзін дамыту керек. Бірақ сонымен бірге өз түп тамырын ұмытпау қажет. Менің ойымша, туған жерін, шыққан ортасын ұмытқан адам, ол жақсы адам бола алмайды. Әрине, бір елге немесе бір мәдениетке байланып қалу керек деген сөз емес, жоқ. Шын мәнінде, мәдениетті адам алдымен өз елінің құндылықтарын білу керек. Содан кейін, әлемге ашылып, өзге мәдениеттер мен тілдерді меңгеріп, сол білімін туған еліне пайдасы тиетіндей етіп қолдануы тиіс. Да, чужая страна может стать домом, но, конечно же, все-таки Казахстан, своя родина, навсегда остается в сердце. Иә, бөтен елде үйіне айналуы мүмкін, бірақ Қазақстан туған жер, ол әрдайым жүректе. Меніңше тым консервативті ойлаудан біртіндеп алыстау керек. Жиі байқалатыны ересек буын жастарға өз әлеуетін толық ашуға кедергі келтіреді. Оның орнына жастарды қолдау керек. Дәстүрді ұстанбадың деп жазғыру емес, керісінше жұмыс табуға, жаңа жобалар ашуға, идеяларын жүзеге асыруға жәрдем беру маңызды. Адам өз еңбегінің бағаланғанын сезінсе, онда мүмкін шетелге кетуде де ойламас еді. Репортаждағы әр кейіпкердің өз себебі бар. Бірі жақсы табыс үшін, бірі білім іздеп барған. Ал енді бірі әділетсіздік пен жемқорлыққа тойып кеткен. Бірақ бәрі қазір емес, түптің түбінде қайтқымыз келеді дейді. Қазақстанда сапалы білім мен медицина, әділ бәсеке, жастарға нақты қолдау секілді жағдай жасалмайынша көш тоқтамайды. Адамдар жай ғана өз еңбегімен идеясын қолдайтын жер іздеп жүр. Елде қал деп үгіттемей, қалғын келетін жағдай жасалғанда ғана нағыз өзгеріс басталады. Сіздермен бірге болған Сара Ғаниқызы, Байсейіт Ысқақов, арнайы Барыс медиа үшін.